Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға, сіздермен мен Арылхан. Бұл Астана балықшы YouTube каналы. Ошын мен дейтін трофей балық ұстадым, өзім өмірімдегі рекордымды тағы да жаңарттым. Сол туралы, басқа туралы лайв форматтағы видео. Бүгін 25 қазан республика күні. Барлық қазақстандықтарды осы мейраммен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, елімізде тек қана тыныштық пен бейбіт өмір болсын, Қазақстанымыз тек қана алға дами берсін. Сонымен лайв форматтағы видео. Алдыңғы видеода, мына жерде монстр балық аулау дейтін видеода комментарийлерде оқып қалдым. Фараби Кушанов каналы және балық бар каналы. Ассалаумағалейкум. Сол кісілер жазған болатын. Бауырым, сенімен бірге видео түсірсек қалай қарайсың деп өздері ниеттерін білдірген болатын. Сіздердің де осындай YouTube'қа байланысты, осы YouTube каналға байланысты ниеттеріңіз, ұсыныстарыңыз болатын болса, мүмкін білмеймін, спонсор болғаныңыз келеді. Осы жерде менің Instagram парақшам тұрады, @golin3 деген. Соған маған жекеме жазсаңыздар болады. Мен сіздерге сол жерде жауап беретін боламын. Болмаса осы жерде комментарийге де жаза беріңіз. Сонымен мен өз рекордымды жаңарттым. Менің бұрынғы рекордым мына жерде сурет тұр. Мінекей, бұл қорғалжын қорығынан ұстаған болатынбыз, яғни Қоқай көлінен қыстыгүні. Бұл шортанның салмағы 3 кг 860 грамм болатын. Бұл менің өмірімдегі өзімнің рекордым болатын осы күнге дейін. Қазір сол рекорд жаңартылды және сіз ол видеоны осы сенбі күні 19:30-да көретін боласыздар. Оған дейін сіздер мына жерде шортан аулау дейтін видеоға барып комментарий қалдырып кетіңіздер. Себебі ол жерде біз 1000 комментарий жинауымыз керек. Дәл қазір 239 ақ комментарий болып тұр. Әлі 761 комментарий керек. Сіз сол жерде өз рекорд жасай беріңіздер, комментарий жазып. Ал мен болсам сізге өзімнің өмірімде осы ұстаған балығымнан рекордымды көрсететін боламын. 19:30-да сенбі күні кездескенше барлықтарыңызға ассалаумағалейкум.